aynı zamanda mına Altay atamızdын өз басып чыгарып кеткен китеби. Осы китепте гана Кудайдын нуру бар. Мен осы китеп гана казак окса түшүнүгү келет да. Осы китеп гана бас китептин да өтүрк. Окуп аткан китептин да өтүрк. Олардын сандык билими жок. Мен да сандык билими алып турган. Ягъни мында сандык билими бар. Куран сандык билимин ашмат. Ягъни эмне жерде жазылып тур? 28-чи сүрө дейт. 14-чи 15-чи аяктарда жазылып тур. Мине Муса ер жетип теңгерген кезде өзүнө хикмет, кылым бердик. Жаксылык сүйүүчүлөрдөн өстүп сыйлыкка бөлөйбүз. 14-чи сүрө. Муса элдин кафесиз вакытында калага кирди де онда түбүлөшүп жаткан эки адам көрдү. Бири өз тобунан, бири душпан жактан эди. Сонда өз тобунан болгон душпандан каршы Мусадан көмөк тиледи. Сонда Муса онун оно жумурт жудурук менен урганда оган каза жетти. Муса бул шайтан иси үйткени ул ашык адасуучу душпан деди. Ягъни кыздарынын акеси Мусага дейди. Маган 8 жылга жүрүнгө орай мына 2 кызымдын бирин саган никелендиремин. Эгер 10 жылга толдусаң, ол сенин өз жаныңа болады. Саган машакат кылууду калаймын. Алла каласа мени изгилерден табарсың деди. Муса, осы мені мен сенің арамызда келісім бойынша екі мезгілдің қайсысы орындасам да маған қарсылық жоқ. Айтқанымызға Алла кепіл деді. 28-ші аятта жазып тұрды. Ал енді ана мүмкін имандар мүмкін дүшілдер мүмкін ғалымдарда міне есеп білмеген есеп құсап отырды. Яғни кітап көтерген есеп болды да. Тақуалы не екенін білмейді. Өздері жалаң бас жалаң аяқ мына Құранды оқып отырмыз дейді да. Оның бәрі өтірік айтып отыр. Яғни мынаны ана ғалымдар мүмкін дүшілдер имандар мынаны өздерің ашып ашып айтыңдаршы, мынаны дәлелін айтыңдаршы. Муса пайғамбар неге адам өлтірді ал? Яғни Муса пайғамбарға неге одан кейін қой бақтырды? Муса пайғамбар пайғамбарымыз қой баққан, қазақ қой баққан десек өзің бағып алыңдар деп отырғанды айтып отырмыз да. Яғни Муса пайғамбардың өзі мал баққан. Бұның дәлелі бар. Я, Муса пайғамбарымыз өте ғылымды болған. Бұл ғылымның бәрін жинаған. Яғни қазақ айтқан мал жаның аман ба дегенде, түр өсі амансыз қазақ. Мал жаның аман ба деп қазақ амансыз. Неге амандасты міне? Міне, үшеде осының дәлелі тұрды. Яғни Иза пайғамбарымыздың өзі де қара қуат күш болды. Яғни ана адамды ұрғанда бірақ жұдырықпен ол адам өліп кетті. Яғни оның қараң ілімді жинап алды да, бірақ өзі еңбегін жағамады да, соны сіңіре алмады. Яғни сол үшін бар ана кісінің 9 жыл малын бақты, яғни 9 жыл қойын бақты. Яғни 10 жылға толдырды. Ол 10 жылдың артында, 10 жыл дегеннің өзінің артында ол Абай атамызда, Шәкәрім атамызда жазып біткен. Міне, бұның бәрі Абай атамыз, Шәкәрім атамыз отыр. Яғни өздері жалаң бас отырып, мен Абай ата, Шәкәрім атам оқыдым дейді. Жоқ, мынаның өз Абай атамыз, Шәкәрім атамыз отыр. Яғни мына өзіміздің айтып отырған иман нұрлан, Нұрсұлтан иман, ана имандардың бәрі алдымен мал бағы басында,
Ana Nurlan İman öz aytıptı. Men 14 jasımdan bastap depti. Meşitte otup iman boğam depti 14 jasımdan bastap. Al, manağa ne deysin İman Nurlan? Yani sen de ilimde jinap ap esek kısa bolsun ga dedi. Yani bäri maңлай тер еңбекпен келеді. Маңлай тер еңбексіз сен мына Құранды да бойыңа сіңіре алмайсың. Өле түрк. Міне мына анық-анық жазып тұрсыз. Яғни сіздер өздеріңіз ана халықтың садақасы мен бала шағаңды бағы болсын да, Нұрлан иман, садақа мен сен жан бағы болсын. Бүтін имандар. Бала шағаңсын, ана садақа мен жан бағы отыр. Yani ana sadaka ol öte ağır. Yani ol halktın jügü. Sağan sadaka ne üçin beret? Halk menin bala bäli jalam o sadakamen ketsin. Allah o sadakamen ketir. Mağan bala şağama jaksılık ber dep Kudaydan tilep. Ya Allah menin bala şağama aman bolsun dep öz bala şağasın tilep. Halkım son apat ana sizdedin Yaştığınız yapıp salat. Yalmayı oturup son ben bölüsüp son özlerin balaşa alanına cev olsunlar o. Bir yani bir gizip cegiz olsunlar da. Hani sen derdin ötegatı oturanların o sözden de. Yani imna Musa paygambardın özü. Bütün paygambarlardın özü. Sizler seyahtan elik oturup ap. Bes vaxt namaz oksanın bol dedi. Bütün balladın ben de bat. Meş sal. Ne sal. Medere sal. Bol da sen canet kalbesinde bir baldağın yok. Маңлай термен төгіп өздері тіршіліксіз деді ғой. Ал сіздер не осыдан әрде отырып ап өтірік айтып қазақтың салт-дәстүрін бәрмейді. Қазақтың ырғағын жоққа шығарып осында. Яғни қазақ төрт түлік малды меңгеріп өзінің ырғағын сыйлап, өзінің ана тілін сыйлағанда яғни сіздердің өтіріктеріңіз міне осыдан садақаға жан бақпай Ana kit dayballarga yürüt odanda. Apardan avuqal bolak mal baktır. Yer anadan jaraldın ba, yer anaga kizmetsiz dep ballarga nege aytpatındır. Yer anadan jaraldın ba, yer anaga kizmet istesin ana ballar. Mine son ayt. Yağını 40 jasqa kelin olarga namaz oqutpa, 40 jasdan keyin özün arga oqu. Yağını osin nege aytpoysindir. Jalang bas, jalang ayaq. Meşte otur bak, bütün jastarından jinap alıp aql aytıp olsunlar da. Al özlerin osını tüsünbeysindir. Yani sen de tüsünbeysindir. Ütkene mina Kur'an'da mine anagan jazıptır. Olar akındar deydi. Olar esek. Kitap köterken esek dep jazıptır. Yani sizler akındar. Mine de Kur'an'ın basından ayağına jazıptır. Akındar, akındar deydi. Akındarına mümkün dinşilder, mümkün maskaptar. Öyle akındar. Ötürükten aytıp otur da. Al енді дәлелің болса енді айт. Неге садақа мен жан бағы болсын? Соны айтшы. Неге біздің пайғамбарларымыз, біздің ата-бабамыздың өзі үлкен ақсақалдарымыз ешқашан үйтіп мешітке отырып ап, үйтіп уағыз айтқан жоқ сіздер болса. Өлгенше чөбін шауып, өлгенше ана малын жөндеп, ақ өлмен өліп кетті. Ешқайсы ауырған жоқ. Күні бүртін өлетін білді. Сол кететін уақытында өздері таңдалды. Ақ өлім деген міне. Өлім ақ өлімен. Ал сіздер не айтып осындар енді? Қазақ адасқан деп осындар да. Қазақ соның бәрімен келген. Ал енді осыны не айтатын болсаң шешсін да. Ал енді өстіп. Мына ата жолдықтар өстіп. Мына сіздердің мақты өтірік дегендеріңіз ашады. Yani osı ata olduktanda bizden ata salt dersimiz de ona dur. Al endi ötürüklerin aşılabası da ben ırı vaxtı ters bulduğundar. Irı vaxtı degen ras de aygaylarını sabasındar. Ne istemilme kaldı? Ben aittan sözü tındağınızar mı ne? Kaçak abi zorstu.
Oğuz Jölü men Mıngın arasında болгон адам, э? Сол кезде билесиздер ме? 1590, дұрыс па? 1500 біз көпше түрде не деп айтамыз? Бір түрі рух, көпше түрі аруах. Демек аруах деп біз кімді айтып жатырмыз? Біз періштелерді айтып жатырмыз. А періштелер адамға қызмет қыла ма, қылмай ма? Қолдай ма, қолдамай ма? Қолдайды. Мұсылмандарды қолдайды. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам кімде кім үйіне бисмилла тәуәккәлту әләлла ла хауля ва ла қуата илля билля деп шықса, оған не болады? Екі періште тағайындалады. Ол екі періште сол адамды бәлелерден, жаманттан қорғайды, қызмет қылады дейді. Міне қазақ қазақты әруағын чирк деп қазақтың әруағынан ажатқан мына масқап, мына өңкей имандар, өңкей діншілдер, өңкей ғалым деп отырғандар да жоқ. Қазақтың әруағынан ажыратқан солар міне. Қазақ әруағынан ажыраған соң міне не істерін білмей ауыздарын көрінгенге ашып отырды. Өзінің салт дәстүрін білмей айтып, өз салт дәстүрін Құран екенін білмей тұрып ауыздары қарап отырды. Өтірік айтып отыр мыналар тағы да. Әруақ деген олай емес. Әруақ деген біздің ата бабамыздың әруағы. Ол кісілер Алланың алдында жан беріп жан алғандар, яғни ақиқат үшін маңдай терін төккендер де. Терін төгіп Аллада міне қазақ деген ұрпақты дүниеге әкелген. Әрбір қазақтың өз әруақты, әрбір қазақ текті, тектіліктен туған едің қазақ. Мен мыналардың өтірігіне сеніп отырсың ба тағы да? Мыналар тағы өтірік айтып отыр ғой. Мыналар өздері еңбектен екенін білмейді ғой. Ана халықтың берген садақасына жан бағып отыр ғой. Осыны өтіктеш. Халық садақаны бергенде не деп береді? Я Алла, мына менің садақамна менің басымдағы бәле жала, ауру сұрқау, бала шағамды аман қыла көр деп садақаны береді. Яғни ата бабасының әруағына Құран оқытады. Міне осы қабыл болсын деп оқытады. Артымда ұрпағын сақтайды. Біреу ауру. Әзір сау адам жоқ, бәрі ауру. Бәрінің басына қыспақ түсіп атады. Соны Құдайдан тілеп әкеп мына имандарға береді. Мыналар еңбегі жоқ, соны ұялмай жеп отырды. Міне нағыз діншілдер, дін бұлар осы да. Құдайдың не екенін білмейді, иманның не екенін білмейді осылар. Міне осылар ширк деп қазақтың әруағын ширк кетіне ол қазақ әруағын ажыратқан солар міне. Яғни осыған имандар сендер жауап бересіңдер. Құдайдың алдында жауап бересің, бәрі болды. Болды. Енді Құдайдың үкімі түседі, болды. Енді көреміз енді. Біздің ата-бабаларымыз сіздер сияқты өстіп садақамен жан баққан жоқ. Біздің ата-бабамыз Алланың алдында жер анаңмен ен жаралдың ба, сол жер анаға қызмет істетті. Қызмет істеп маңлай термен нанын тауып жетті міне. Сөйтіп қазаққа Құдайын танытып, дінін, өзінің салт дәстүрін адал маңлай термен сөйтіп беріп кетті ме деп. Ал не айтып отырсыңдар сонда? Не маңлай терлерің жоқ? Не айтып отырсың сонда? Біздің ата бабаларымыз 70-80 жасқа келсе де бәрің білесіңдер, шөп шапқан. Малын бағып, ыстық пен суықты 70-80 жасында соны айтып көрді да. Назет арам тамақ болған жоқ. Сөйтіп ақ өлімен өліп кетті. Ауырмай өліп кетті. Өлетінің күні бұртын білді. Бәленбай өлімімен кетем деп тура сол күні ауырмай садақа алмай дәретін алып жатып кетті. Міне ақ өлім солда. Ең Құдайдың алдында өлім. Бұл ақ өлім. Біздің қазақ соны меңгерген, сөйтіп ақ өлімен өлгенде мыналар ертең арам өлімен өледі. Мыналар Құдай қабылдамайды. Бұл ақиқат жоқ, Құдай қабыл алмайды. Бұл ақиқат жоқ. Ақиқат енді ақиқаттың ашылады. Өйткені бұлар өтірік айтып отыр бәрі.
Armızdan ba, malcandarın zaman ba, na yendi. Maskaflar, kanapi, maskalın sabrım biz deyip jürgendir. Na ğılımdar, yani biz din tanışımız deyip jürgendir. Na Kur'an'dı özdeyir bülçük deyip otur na. Ayatlardı özdeyir bülçük deyip otur da. Yani sen öz taza kazak boğan son, Kuday sen jatkat. Жаткан соң сен өзің тіліңді жақсы сөйлеуің керек қой. Сен өз тіліңді меңгеру керек екен бірінші. Яғни мына кісілер айтып отыр. Болды дейді. Пайғамбарлық тоқтатып алды. Ол пайғамбармен ғана бітті тоқтатты дейді да. Яғни бұлар өтірік айтып отыр да. Мында Құранның өзін анығын жазып тұр. Залымдар дейді. Біздің аяттарымызды бөлшектегендер осылар дейді. Bizim ayaklarımız tıkan değil. Yani oslar değil de, jasay oturup oslar değil. Bunlar zalimdar deyiptir. Bunlar tozaktın otuna jazatın, mine, ağız zalimdar deyiptir. Yani zalimdar osu, imandar, dinşilder. Minerde anık jazılıptır. Tındanızlar. İşlerindegi zulümdük kılgandarına baska kitap Yerimin көркем түрде сөз таластырыңдар, сыпайы дәлел түрде қанағаттандырыңдар. Оларға бізге түсірілгенге де сендердің түсірілгендеріңе де иман келтірдік. Және біздің Тәңіріміз де сендердің тәңірлерің де бір уақ. Біз оған бой сұнғандарымыз деңдер. Міне 29-шы сүре 46-cı ayatta anık ösüp yazıp tur da. Yağni mına bütün adam zatqa tüsürgün din. Bütün adam zatqa tüsürgün ortaq din. Yağni er bunu musulmandar da başqa dinde jürgendör de başqa ulttar da bärini osun tüsürgün eken da. Olardın özlerinde işlerinin Kudaydan kabar alıp sol ayamen jürüp özünün salt dastürmen jürüp kojalıkta mengeretken de yani kitabı bulatken de bulardan özlerinin kitap tötken de bu da adamzatka tüsürgen osu eken de al endi osunu oku oturup nege tüsünbeysizler özleriniz. Ал енді мына имандар өздері Аллаға қарсы шығып отырды. Өздері мына Алланың қарғысына қалып отырды. Біздің аяттарымызды бөлшек дегендер да Алла қарғайды дейді. Құранда басынан бастап аяғына дейін өсіп жазылып тұрды. Яғни мына жерде жазылып тұр міне. Әр пайғамбарды ашық Sündürsün deyip elinin tilinde gana jiberdik. Allah kimde kalasa tura jolga salat. Ol öte üstem asa dana. 14-cü sürü 4-cü ayatta anık ösüp yazıp tür. Yani biz kazak kalkı özümüzdün tilimizden gana söyleyip özümüzdün tilimizde ana tilimizde saktak bağımlar bizde. Hani. Mine de sütüp elinin deyip тілінде ғана жібердік деп анық жазылып тұр ғой. Елінің тілінде ғана жазылды. Ал осыны неге имандар осыны неге түсінбей тұрды? Алып кеп ана арабтың тіліне кеп қосып отырды. Аллахым деп отыр. Иншалла, машалла деп өздері отырып алып жалаң бас жалаң аяқ барат деп сөйлеп отыр. Яғни пайғамбарымыз ғана өздері қашып шығып сол сөзді өздері айтып отырды. Пайғамбарымызды Мұхаммед пайғамбар ма болды. Сен ана арабтың сөзін әкеп қоспа. Әлисәләм деп жаңа өңкей аңқу дейме сондай бір неше сөздер бар ғой. Арабтан өздері тілге мүйтіп арабтың тілдерін қосып алғандар да. Міне, бұлар нағыз залымдар міне. Құранда өз анық жазып тұр міне. Бұлар залымдар деп тұр. Бұларды Құдай қарғады деп тұр. Бұлардың дұғалары да қабылмайды. Міне, анық өсіп жазып тұр ғой міне. Яғни біздің қазақ
мен сөйлеген, я астыртымен сөйлеген да. Мына Құранның бәрінде астыртын сөйлеп өткен. Бұның астыртын мағыналары бар. Яғни қазақ сыртта жау бар деп өзің тілін астыртын сөйлеп өткен. Яғни ымды білмеген, дымды білмейді деп, әне қазақ өзің салт дәстүрі ұрып несе бәрі ол бәрі әруақпен байланысты. Яғни қазақ ең бірінші өзінің ата бабасының әруағына бас ұрған халық. Мынаның басын аяғын әруақ деп жазып тұр. Міне. Құдайсыз құрайсынбайды деп өзінің ата бабасының салт дәстүрін ұстаған. Ол салт дәстүрдің бәрі сенің әруағың артыңдағы шырылдап тұрған әруағың. Ал енді мына Ақтөбедегі болып жатқан апаттарға, жерде қазақтың жер жерінде болып жатқан апаттарға халық сұрақ қойыпты, имандарға сұрақ қойыпты да. Енді осыны су апатын тоқтататын қандай сіздердің дұғаларыңыз бар депті. Ана имандар өзі айтып отыр тағы да. Мынандай дұға бар, мен оны айтсаң болды деп жалаң бас, жалаң аяқ, тақуалықтың не екенін білмей, өздері білмей отырып қазақты дағда қырғынға шатып отыр да. Бұның аты қырғын міне. Яғни мына Құранның өзінде өзінің ана имандар ішінде аяттарды өздері теріс бұрып Құдайдың қарғысына қалып отыр да мыналар міне. Міне де анық жазылып тұр міне. 17-ші сүреде 16-ші аятта анық жазылған міне. Қашанда бір өлкені жоқ еткіміз келсе, олардың дәулет мастарынан әмір етеміз. Сонда олар оған қарсы келеді. Сондықтан оларға деген сөз үкім шындыққа айналады. Сөйтіп олардың негізінен жоқ етеміз. Міне. 17 сүре 16 аятты анық жазып тұр міне. Яғни су апаты бүтін әлемде болып жатқан бұл Құдайдың ескертуі да міне де өсіп анық жазылып тұр. Яғни мына Құранның басынан бастап аяғына дейін әруақ деп жазылып тұр. Яғни біз қазақ әруаққа бағынған қазақпыз. Біз әруағымызды ешкімге құрлатпаған қазақпыз. Өз әруағыңды өзің құрлатып мына шірік деп Өз әруағын өзің бездің да. Яғни міне аятта айтып тұр. Өз әруағына өзің бағынып, соған тағзым етіп, содан кешірім сұрап, соған құрбандық шал деп тұр. Міне мына аят анық өзі жазып тұр. Құрбандық, сен құрбандық шалып, өз ата-бабаның әруағына басың демесең, әруаққа басың демесең болды. Құдайдың нағметі жауған болды. Мынау апаттар болып жатқан аз. Алдымыз әл апаттар келеді. Міне, имандардың өздері Құдайдың қарғысына қарған. Өйткені мына аятты жасырып отыр да. Мына Алла тағала дегеннің өзін Аллахым деп терістіріп отыр да. Мына арабтан келген ондай сөздің бәрі қазаққа жүрмейді. Оның бәрі артында ана жаман ібілістің несіне кетіп қалады. Яғни ана айтып отырған дұғаның бәрі ана дұғалар бар ғой, оның бәрі өтірік, оның бәрінің артында ібіліс тұр да. Сөйтіп өз тіліңді сақтаймын өтіп қазақтың тілін өз тіліңді не қылмай өтіп ана жан жақтан әкеліп тілді қоспа, міне бұзып жатқан осы да. Ойда атамыздың шипагері баянында жазып кеткен екен енді. Өзге тілді өз еліңнің ана тіліңнің үстіне қойып сөйлеудің өз иманды әлсіретеді. Тіл ғылымның негізгі қағидасы екенін ұққанымызда ғана 5 күн әр пенденің ішінде болып өз ана тілінің жыныстық қасиетті үнімен қосылып көркем сөз атты 6-ші үн жарыққа айналып жан бақшасына нәр береді дейді. 15-ші ғасырда өте бойда атамыз шипагер баянды айтып кеткен екен. Өз тамырыңның нәр алған адам баласы тән қасиет.
Міне, ал енді міне неде имандарымыз ана Ханафи мастағын ұстап жүрміз деген ана мен біз ғылым болдық деп жүргендер, біз Құранды аудардық деп жүргеннің бәрі өтіріктер, өтірік айтып отыр бұның бәрі. Мынаны білмей атып, мынаны тексермей атып олар не айтып жүр сонда? Ал енді міне де жаңа имандарымыз өздері айтып жүр да, Пайғамбар алейхиссалам дейді, ғуанқу дейді, бізге таулық бере көр деп мазаққа айландырып отыр да, шала сөздермен қазақтың елдерін сөздерін мазаққа айландырып отыр. Яғни Құдайдың сөздерін мазаққа айландырып отыр бұлар. Ал енді бұйырды тағы да бұлар Аллахым деп отыр да, яғни әр сөздің атаулы оң сөз оң соңы болады екен, иә жұп пармен болады екен да. Ал енді жаратушымыздың ғана тарапынан бекітілген есімдері ғана оң соңы болмайды екен. Алланың өзінің есімдерінің оң соңы болмайды екен міне. Ал міне өздері айтып отыр, Аллахым деп отыр да, Аллахым деп мына қолға жаз, мына жақтан не шығады? Ал енді жаңағындай қолға Аллахым деп, Аллах деп жазған менде дәлел деген менде ағзен жазып көр. Аллах деп жаз, иә мына қолға жазып көр міне. Сонда қала халақ болады, қалла болады. Сонда кімді мазақтап отырсыңдар сонда? Сонда Құдайды мазақтап отырсыңдар ғой мына жерде. Құдайдың сөзін өздерің түсінбей Құдайды мазақтап отырсың деді міне. Бұл Құранның басын аяғын жазылған біздің аяттарымызды бөлшектеген бұлар залымдар деп жазып тұр да. Міне залым сіздерсіздер да. Я мына жерде жазып тұр мына аятта міне. Алламен бірге тәңір жасап алмаңдар, тәңір бірге шақсаңдар, қорланған түрде отырып қаласыңдар міне. Ал енді ана үлкен жас балалардың бәрін апарып, жап жас қыздарды апарып, жас балаларды апарып, соның обалына қарап сіздерді арабтың тілін әкеп тығып, арабтың піспеген сөзін әкеп тығып астыңдар да. Ана жас балаларға айтсаң, жас қыздарға айтсаң, олар айтады, жоқ Аллахым дейді да. Аллахым, Аллахым деп отыр да. Міне нағыз Құдайдың қарғысына қалған сол имандар сіздерсіздер. Өйткені ана балалардың обалына қалдыңыздар сіздер. Ана балаларға обал енді. Ол Құдайдың қарғысына қалды. Алланы мазақтап отыр да өздері сөйтіп міне. Сенбесең де жазып көрсеңдерші. Бұлай жазсаң да Алла, бұлай жазсаң да Алла. Яғни өз Алла Тағала өзінің есімдерінің оң соңы болмайды. Міне сөйтіп анық жазып кеткен ғой. Оң соңы болмайды екен. Ал енді соны зерттемей өтіп, бұның бар біздің өзіміздің Алтай халқы атамызды ғана оққанда түсінесің да, басқаны түсіне алмайсың, басқада ұғым жоқ. Міне ал енді жаңа имандар, енді сіздердің ана балаларыңыздан немереңіз мүгедек болып туады, ана жас балалардың обалына қалдыңыздар. Жас балалардың бәрін айтсаң Аллахым деп отырады. Олардың бәрі не туған балаларының бәрі мүгедек болады. Сонда бұған кім кінәлі? Бұған масқап сендерсің не кінәлі? Өзің мойымен не алдың ба? Енді өз мойымен қайтып кетер. Әруақ жоқ деп, әруақ жоқ деп шіркте осың ба? Енді өзің сөйтіп әруақ ата бабамыздың басына басың дейіп кешім сұрамасаң енді бұдан да апаттар, бұдан да зор ғой. Енді көреміз. Неде анық жазылып тұр ғой міне. Өстіп. Ал міне де
7-ci sürədə 108-ci ayətdə yazılıbdı da bunu. Ən yaxşı ataqlar Allah'a tən, oğan sol atlarımın çalvarınlar, Allah'ın atın kıyqaştık istiydindirdi, koyup koyun da onlar istiydindirin sazayın tartadı deydi. 180. ayakta üstüp anıq yazılıp durdu mı? Al yandı bura, cana ayda oturan imanlarımız nege Allah'ın atlarına öz kıyqaş söz koz otur mı? Allah'ım deyip nege ayda oturan, inşallah, maşallah deyip Arap'ın sözü nege kıyqaş akep, Kazak'tın sözünü akep tıkı oturdu mı? Bine bunlar zalimler deyip durma mı? Bunlar koyup koyun da deyip, bunların sazayı özümüz tattıramız deyip. En Kudayga karşı çıkıp durgan ana Allah'ım deyip sözlerdi mi? Jas balların bärin apar, sen karıysın deyip apar, sonunda Arap'tın sözünü apartık. Ne? Jiran'ın jumtup kürmegen balılar da apar, bol sen karı bulasın, sen 5 uaq namaz oksan boldu deyip apar, tık tık batı da. Bunun bir zardabı var. Buğan cevap beresizdir. Thank you.